Әлем авиакомпаниялары болса Иранның үстінен ұшақ ұшыруды тоқтатып жатыр. Соңғы мәліметке қарағанда Тегеран әуежайы маңында украиналық Боинг құлағанда 176 адам мерт болды. Олардың көбі ирандықтар мен канадалықтар. Аспан машинасының екі қара жәшігі табылды. Кейі болса бұл апатқа пилоттардың қателігі себепші деген ақпаратты жоққа шығарып отыр. Тақырыпты Арыстан Рысбек жалғастырады. Украина халықаралық әуежолдары компаниясының ұшағы бүгін таңертең Тегеранның Имам Хомейни әуежайынан көкке көтерілгеннен кейін көп кешікпей радар экранынан ғайып болды. Аздан соң оның Иран астанасы маңына құлағаны анықталды. Өртеніп кеткен Боингтың бөлшектенген корпусы егістік алқабынан табылды. Борттағы 176 адамның барлығы қаза тапты. Олардың 9-ы экипаж мүшелері, қалғандары жолаушылар. Компаниямыздың атынан бортта болған адамдардың туған туыстарына қайғырып көңіл айтамын. Бұл біздің ең үздік ұшақтарымыздың бірі, әрі ең сенімді экипажымыз еді. Украина сыртқы істер министрлігінің дерегінше ұшақ апатынан қаза тапқандардың 82-сі ирандықтар, 63-і канадалықтар, 11-і украиналықтар, 10-ы швециялықтар. Сонымен қатар Ауғанстан, Ұлыбритания, Германия азаматтары да жан тәсілім етті. Олардың көбі Тегераннан Киевке жетіп, әрі қарай транзитпен өзге елдерге аттанбақ болған. Соңғы мәліметке қарағанда қаңтардың 6-сында ғана техникалық тексеруден өткен Боингтың екі қара жәшігі де табылды. Дегенмен оқиғаның нақты себебі әзірге белгісіз. Иранның жол және тасымалдау министрлігінің мәлімдеуінше, ұшақтың бір моторы өртенгендіктен пилот әуе машинасын басқара алмай, оны жерге құлатып алса керек. Украина жағы бұл болжамды жоққа шығарып отыр. Ұшақ 2400 метрге дейін ғана көтерілді деген ақпарат ескерсек, экипаждың қателесу мүмкіндігі шамалы еді. Олардың тәжірибесін ескерсек те, экипаж ағаттық жіберді дегенге сену қиын. Бұл ұшақ 2016 жылы шығарылып, украиналық компанияға зауыттан тікелей жеткізілген. Бір қатар сарапшылар оған әуеде немесе жерде бірдеңе әсер етті деген пікірде. Өйткені ұшақ тым көп бөлшекке бөлінген. Кейбір араб ақпарат құралдары болса, Боингті ирандық ракета абайсызда атып түсірді деп хабарлады. Бірақ бұл мәліметте расталған жоқ. Айта кетсек, осы трагедияның алдында Ислам Республикасы Иракта Американың екі әскери базасына ондаған зымыран жіберді. Ал әлемнің авиациялық компаниялары таяу шығыс елдерінің үстінен өтетін бағыттарын өзгертіп жатыр. Бүгін осындай шешімді Франция, Малайзия, Сингапур, Австралия және тағы басқа мемлекеттер қабылдады. Арыстан Рысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.